көшелерге теңдеуді интервалдар тәртібіне салу үшін біз алынымда көрсеткіштерге жүктейміз. Алынып қарап отырсақ, а квадрат минус b квадрат сонда x минус 5 x плюс 5 болып жүктеледі де бөлімі x плюс 10 өзі сақталып қалады. Енді нөлдері x минус 5 x плюс 5 ал анықтамаған нүктесі x тең емес минус 10-ға бөлімі минус 10-ға тең болса бөлімі нөл болады. Интервалдар аталамыз. Минус 10 тиісті емес, минус 5 алынымда теңдікте теңдік бар, тиісті қойылады. Және плюс 5 тиісті интервалдарға бөлеміз. Бірінші дәрежелі бәрі айнымалының алды 10 болғандықтан 10 жақтан бастап плюс, минус таңбаларын бірден қоя саламыз. Енді бізге керегі 10 аралықтары. Сонда минус 10 тиісті емес. Жауабы минус 10-ды қоса алмағанда минус 10-нан минус 5-ке дейін 5-ті қоса есептейміз. Және 5-тен плюс шексіздікке дейін деп аламыз.